2016 жылдан бастап елімізде зейнетақы 9%-ға, мүгедектерге берілетін жәрдемақы 25%-ға өседі. Осыған байланысты барлық өңірлерде қайта есептеу жұмыстары аяқталды. Қостанай облысына алдағы қаңтар айында әлеуметтік төлемдерге 9 миллиард теңге жуық қаржы аударылған. Бұл өткен аймен салыстырғанда 600 миллион теңгеге көп. Енді облыс тұрғындары ай сайын осынша көлемде ақша алып тұрады. Жалпы астықты аймақтың әрбір төртінші тұрғыны, яғни 220 мыңдай адам түрлі санаттағы мемлекет жәрдемін алады. Соның 28 мыңдайы зейнеткер. Бейнетінің зейнетін көріп отырған аймақтың қарт тұрғындары мемлекет қамқорлығына дән риза. Мен енді қазір зейнетке шыққаныма 25 жыл болды, сол 25 жылдан бері сол зейнетақыны алып тұрамыз. Зейнетақыны алғанда біз енді былай кешігу болмаса уақытында алмау деген болған емес. Міне амандық болса осы 16 жыл тағы да қоспақшы зейнетақыны. Біздегі жағдай басқа жерде бар жоғын білмеймін, бірақ бізде жағдай өте жақсы. Жас кезімнен завод химволокнада жұмыс істедім. Пенсияға шыққаныма 2 жылдай болды. Пенсияны уақытында алып тұрамыз, уақытында береді пенсияны. Жыл сайын пенсия қосылып тұрады. Биыл да пенсия қосылады дегенді естіп атырмыз. Осының бәрі бізге зейнет ақы алатын адамдарға президентіміздің қамқорлығы деп ойлаймын.